осы жексенбіде өңірдің үш ауданында әкім сайлау өтетіні белгілі қазір сайлау алды үгіт насихаттың нағыз қызған шаға. аудан әкіміне үміткерлер жергілікті пен жүздесуде бекжан тоғжанов тасқала ауданының әкімі лауазымына қазақстан халық партиясы атынан үміткер Кезесуде алдымен өз туралы кейін сайлауалды бағдарламасының негізгі тұстарына тоқталып өтті олардың қатарында аудан экономикасына инвестиция тарту тозығы жеткен электр желілерін жаңарту ауыл тұрғындарына көрсетілетін медициналық қызметтің сапасын басты бағыттар бар сайлаушылардың жауап берген бекжан тоғжанов, ауыл аймақтағы қордаланған мәселелерді бірлесе отырып шешуге күш жеткізді басқала ауданының әкімі лауазымына өзін өзі ұсынған мэльс нарықовта сайлаушылармен кездесті аудандағы шешімін күткен мәселелермен жақсы таныс екенін айтқан үміткер сайлау бағдарламасымен таныстырды шекара шебіндегі ауданда мемлекеттік бағдарламаларды жемісті жүзеге асыруға әлеуметтік және инженерлік инфрақұрылымдарды дамытуға халықтың әлеуқатын арттыруға баса назар аударылмақ жастардың бос уақытын тиімді ұйымдастыру үшін жаңа нысандар салуға көңіл бөлінбек кездесуде тұрғындар өздерін толғандырған сауалдарын жолдап ұсыныс пікірлерін айтты тасқала ауданының әкімі лауазымына аманат партиясы атынан үміткер талғат шәкіров осыған дейін аудан әкімінің орынбасары болған бұл жолы үміткер ретінде тұрғындардың талап тілектерін тыңдады достық ауылында өткен кездесуде сайлау алды бағдарламасындағы басым бағыттарға тоқталды шалғай жатқан ауылдардағы ескірген электр желілерін алмастыру ауылшылық және кіреберіс жолдарды мектептер мен мәдениет ошақтарын күрделі жөндеу жұмыстарын жүзеге асыруға атсалыспақ тұрғындар ауылда мәдениет үйі мен спорт алаңының қажет екенін айтты бөгеттерді қалпына келтіру мәселесін көтерді